Осындай LG-ға келіп отырмық. Тап таза, көп болмаған LG. Олардың бағалары қымбат тұрады сол. Біздер қазір, Алла қаласа, бұның өзінің моторын алып тастаймыз, инверторныйды. Инвертор, простой компрессор қоямыз, переделка жасаймыз платасын осындай обманкамен. Бізде, Алла қаласа, 15-інде осындай холодильниктер жөндеу курсын бастайын деп жатырмық. Бір айлық курс октябрьдің 15-інде басталады. Бірінші поток Жаңаөзен қаласында болады бір ай. Соған егер де оқимын десеңдер, онда бізге 15-іне потокқа үш адам керек. Жаңаөзен, Ақтау, басқа да қалалардан болады. Егер де басқа қала болса, бізде жататын орын тегін болады, жататын орын тегін. Сол үшін оқимын десеңдер, осы потоктан қалмай тіркеліп оқысаңдар болады. Ақшасын жекеге айт десеңдер, жекеге айтайын, жария қылып айт десеңдер, жария қылып айтайын. Бағасы 500 мың теңге болады оқытудың. Практический оқулар болады. Осындай холодильниктерді переделка жасап үйретемін. Вообще холодильниктің принцип работы қалай жасау керек, соларды үйретеміз. Диагностика қойып үйретеміз. Клиенттермен қалай сөйлесу керек, не сұрау керек клиенттерден, холодильниктің қай жеріне мән беру керек, сондай курстардың бәрін бұйырса үйрететін боламыз. Ал енді хабарласыңдар, қалған толық информация жеке айтылады бұйырса.